Ержан Казыханов, Казахстан Республикасының сыртқы істер министрі, және Дато Сри Анифа Хаджи Аман, Малайзиян сыртқы істер министрі, Қазақстан Республикасының үкіметі мен Малайзия үкіметі арасындағы дипломатиялық өкілдіктерін ғимараттарын салу үшін жер учаскелерін өзара беру туралы келісімге қол қояды. Ержан Казыханов, the Minister of Foreign Affairs of the Republic of Kazakhstan, and Dato Sri Anifa Haji Aman, the Minister of Foreign Affairs of Malaysia, signed the agreement between the Government of Republic of Kazakhstan and the Government of Malaysia on reciprocal lease of land of construction of buildings of diplomatic missions. Талғат Ермегияев, Казахстан Республикасының туризм және спорт министрі, және Мухаммед Файзал Изан бин Абдул-Латиф, ALM Builders компанияның директоры, Казахстан Республикасының туризм және спорт министрлігі мен ALM Builders компания арасындағы ниеттер туралы хаттамасына қол қояды. Талғат Ермегияев, the Minister of Tourism and Sport of the Republic of Kazakhstan, and Мухаммед Файзал Изан бин Абдул-Латиф, the Director of ALM Builders, signed the protocol intentions between of Ministry of Tourism and Sport of Republic of Kazakhstan and ALM Builders Company. Ханат Бозымбаев, Жамбыл облысы әкімі, және Ван Шахнур Изран бин Мухаммед Саллех, National Feedlot Corporation компанияның директоры. Жамбыл әкімдігі Smart Agro Karkara компаниясы мен National Feedlot Corporation арасындағы Жамбыл облысында мал өндірістік кешенін салу жөніндегі келісімге қол қояды. Қанат Бозымбаев, Head of Jambul Region, and Изран Мухаммед Саллех, the Managing Director of the National Feedlot Corporation, signed the contract on creation of the cattle breeding complex in Jambul Region. That one is the high court.